40-та 15-ші есепте бізде өрнекті ықшам даңдары делінген. Так, бірінші есеп. Так, бірінші өрнектің алымын солай жазып қоямыз. А-3. Так, бөлімінде екіні ортақ көбейткіш ретінде жақшаның алдына шығарамыз. Сонда жақшаның ішінде А қосылған 2 қалады. Мына 4 бізде 2-ні 2 өйтсек шығады. Так, көбейтілген. Так, мынау қысқаша көбейту формуласына келеді. Яғни А квадрат минус 2-ның квадраты деп жазсақ болады 4-ті. Ал мынау да қысқаша көбейту формуласына келеді. А куб минус 3-дің кубы. 3-дің кубы бізде 27-ге тең. Так, А квадрат қосылған 3А қосылған 9. Так, бөлімінде бізде А-ны жақшаның алдына шығарайық. Сонда А азайтылған 2 қалады жақшаның ішінде. Тең болады. Так, тең болады бізде. Так, мынаны солай жазамыз. А минус 3, 2, А плюс 2. Так, көбейтілген А минус 2, А плюс 2 деп жазамыз. 2 жақшаға жүктеп. Так, бөлімін қысқаша көбейту формуласына кетеміз. Бірінші өрнекте екеуінің айырмасы еді. Бірінші жақшада А азайтылған 3, келесі жақшада А квадрат қосылған 3 қосылған 3-дің квадраты бізде 9-ға тең. Осылай еді. Так, көбейтілген мынау бізде. Так, А квадрат плюс 3А плюс 9 бөлімінде А минус 2. Тең болады. Енді қысқартатындарын қысқартайық. Так, мынау және мынау қысқарады. Так, А минус 3 қысқарады. А плюс 2 қысқарады. А минус 2 және А минус 2 қысқарады. Сонда бізде бөлшектің алымында 1 қалды. Бөлімінде 2А қалды. Келесі бізде 40-та 15-тің екіншісі. Так, бірінші алымында баны ортақ көбейткіш ретінде жақшаның алдына шығарамыз. Сонда А азайтылған 2 болады жақшаның ішінде. Так, бөлімінде так, бұл да қысқаша көбейту формуласына келеді. Так, қосылған 2 еселенген А көбейтілген 4 деп жазып аламыз. 4-дің квадраты дейміз. 8 қайтадан шығады, 16 қайтадан шығады. Так, көбейтілген. Так, мынау А квадрат минус 4-дің квадраты деп алайық 16-ны. Так, бөлімінде А-ны жақшаның алдына шығарсақ мына жерден. Так, 2 азайтылған А болады. Так, көбейтуге алмастырамыз. Так, сосын бөлшектің алымы мен бөлімін алмастырамыз. Так, 4 алымында да болады, бөлімінде А минус 4 болады. Тең болады. Тең болады бізде. Так, мынаны жазамыз. Б, А азайтылған 2. Так, мынау А плюс 2-ның квадраты. Так, көбейтілген А минус 4, А плюс 4 болады. Мына 2 емес. 4 болмыз бізде 4-ке тең екен оның жерде. Плюс 4. Так, бөлімінде бізде А 2 минус А. Так, көбейту 4Б, А минус 4. Тең болады. Так, бізде А плюс 4. Мына жерде біреуі қалады. Так, А минус 4 қысқарады. Так, болды. Енді мына екеуі де бірдей, бірақ екеуінің жаңағы таңбалары әртүрлі. Сондықтан мынаның алдына минус шығарып жүрсек болады. Минус дейміз де, так, Б дейміз. Алдымен жақшаның алдындағы, сосын 2 минус А дейміз. Так, бөлімінде бізде А плюс 4-дің өзі қалды. Так, келесі бөлшектерде мына жерде ештеңе қалған жоқ. 4 қалды мынанда. 4-ні жазып қояйық. Так, ал мына жерде А 2 минус А қалды. Так, енді осы жерден мына екеуі қысқарады. Так, сонда 4Б-ны Б-ға көйтсек 4Б квадрат болады. Ал бөлімінде А қосылған 4. Так, тағы да А бар екен, жақшаның алдында. Немесе артына жазып жіберейік. Так, өрнегіміз осылай ықшамдалады екен. 40-та 16-шы есеп тепе теңдікті дәлелдеңдер теңелген. Так, бірінші өрнекті ештеңе осылай қалдырамыз. А квадрат
плюс ax қосылған x квадрат. Так, бөлімінде x минус 1. Так, бөлуді көбейтуге алмастырамыз. Бөлшектің бөліміне мынаны жібереміз. А куб минус x куб. Так, алымына x квадрат минус 1-ді қоямыз. Так, тең болады x қосылған 1, а азайтылған x. Так, осылай қалдырамыз. Так, а квадрат плюс ax. Так, қосылған x квадрат бөлімінде x минус 1 көбейтілген. Мына x квадрат минус 1 дегеніміз екі жақшаға жіктеледі. x минус 1, x плюс 1 болып. Так, бөлімінде қысқаша көбейту формуласына саламыз. а минус x болады бірінші жақшада, келесі жақшада а квадрат қосылған екеуінің көбейтіндісі, яғни ax қосылған екінші өрнек x-тің квадраты. Так, тең болады x плюс 1 а минус x. Так, мынау және мынау қысқарады бізде. x1 мен x минус 1 мен x минус 1 қысқарады. Сонда бізде бөлшектің алымында тек қана x плюс 1 қалды. Бөлімінде а минус x қалды. Так, мына жақта x плюс 1 а минус x. Тепе-теңдік дәлелденді. Келесі екіншісі бізде. Так, мына жерде а-ны жақшаның алдына шығарамыз. Так, p квадрат азайтылған 9 қалады жақшаның ішінде. Так, p куб минус 8. p куб минус 2-ның кубы деп жазсақ болады. 8 бізде 2-ның кубы. Так, көбейтуге алмастырамыз. 2p минус 4-ті бөлшектің алымына p плюс 3-ті бөліміне жібереміз. Тең болады 2a минус 3-тің бізде p квадрат плюс 2p плюс 4-ке қатынасы. Так, енді мынау да қысқаша көбейту формуласына келеді бізде. а p минус 3, p плюс 3 деп екі жақшаға жүктеуімізге болады. Мынандай екі жақшаға жүктейміз. p минус 2, келесі жақшада p квадрат қосылған 2p қосылған 2-ның квадрат бізде 4-ке тең. Так, көбейтілген мына жерден екінші жақшаның алдына шығарсақ, p минус 2 қалады жақшаның ішінде. Бөлімінде p қосылған 3 тең болады. Так, p квадрат қосылған 2p қосылған 4-тен бізде 2a жақшаның ішінде p минус 3. Так, мына жерде p минус 2 мен p минус 2 қысқарады. Так, p плюс 3 пен p плюс 3 қысқарады. Сонда бізде қалады 2a p минус 3 қалады. Мына жерде 2a p минус 3. Ал бөлімінде бізде мынау қалды. p-ның квадраты қосылған 2p қосылған 4 тең болады бізде. Мына жақта бізде 2a p минус 3 бөлімінде p квадрат плюс 2p плюс 4. Тепе-теңдік дәлелденді. Екі жақта да бірдей өрнек. 40-та 17 есепте бізде өрнек берілген. Осы өрнектің мәні с айнымалысының мүмкін мәніне тәуелді болмайтынын дәлелдеңдер дейді. Так, алдымен өрнекті ықшамдап алайық. Яғни с квадрат азайтылған 1 бізде қысқаша көбейту формуласына келеді. с азайту 1, с қосу 1 деп жазамыз. Так, с куб плюс 1-дің кубы деген сөз, ол онда екі жақшаға жүктеп қысқаша көбейту формуласына саламыз. с плюс 1 болады бірінші жақшада, екінші жақшада с квадрат азайтылған 1 мен с-ны көбейтеміз, ол с-ға тең. Осылан 1-дің квадраты ол 1-ге тең. Так, бөлуді көбейтуге алмастырамыз. с минус 1-ді бөліміне түсіреміз. Ал с квадрат азайтылған с қосылған 1-ді бөлшектің алымына апарамыз. Так, осы жерде мынау және мынау қысқарады. с минус 1 мен с минус 1 қысқарады. с плюс 1 мен с плюс 1 қысқарады. Сонда с-ның мәні, мына жерде өрнектің мәні 1-ге тең болады. Яғни с-ның орнына қандай мәнді қойсақ та, бізде өрнегіміздің мәні қандай жағдайда да 1-ге тең болады деген сөз бұл. Екіншісі, осы өрнектің мәні а айнымалысының мәніне тәуелді болмайтынын дәлелдеңдер дейді. Так, өрнекті ықшамдап алайық. Так, мынау бізде қысқаша көбейту формуласына келеді. а азайтылған 2, а қосылған 2. Бөлімінде 8 деген бізде 2-ның кубы. Онда екі жақша жүктеу болады. а плюс 2 болады. Келесі жақшада а квадрат азайтылған екеуінің көбейтіндісі 2, так, қосылған 2-ның квадраты, яғни 4-ге тең ол бізде. Так, көбейтілген. Так, а квадрат минус 2а плюс 4 бөлімінде бізде 3-ті жақшаның алдына шығарсақ а минус 2. Жақшаны ашсақ қайтадан 3а минус 6 шығады бізде.
Так, осы жерде а минус 2 қысқарады, а плюс 2 қысқарады, және мына 2 өрнек қысқарады. Сонда бізде бөлшектің алымында 1 қалды, бөлімінде 3 қалды. Сонда өрнегіміздің мәні аның орнына қандай мән қойылса да, біздің өрнектің мәні тек қана 3-тен 1-ге тең болады.